Отбасын ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Алдымен аңдатпа. Елімізде өткен жылы өндіріс орындарында 202 азамат қаза тапқан. Оқыс оқиғаға тап болмас үшін не істеу керек? Ал су сапасы мінсіз болса, астаналықтар неге суды сатып алып ішеді? Мамандар тілшілердің көзінше судың тазалығын көп тексеріп, оның қайдан ластанатынын көрсетті. Алаяқтардың қулығына құрық жүрмей тұр. Қарағанды облысында шамамен 1000 адам жалған банк қызметкеріне алданып қалған. Елде өндірістік жарақаттану деңгейі 4%-ға төмендеді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше, өткен жылы өндіріс орындарында 1500-ге жуық адам зардап шегіп, 202 азамат қайтыс болған. Жазатайым жағдай дерсіз, алайда кінә кімнен? Жұмысшыдан ба, әлде жұмыс берушіден бе? Оқыс оқиғаға тап болмас үшін не істеу керек? Тілшіміз жауап іздеп көрді. Игорь Пожихиннің оң қол алақанынан айырылғанына 35 жылға жуықтаған оқыс оқиға зауыттағы жұмыс барысында орын алыпты. Дәрігерлер жарақат алған қолын бір емес, үш рет қалпына келтіруге тырысса да еш нәтиже шықпады. Ал қызмет еткен өндіріс компаниясы осы уақытқа дейін тек өтемақы төлеп келген, яғни Игорь басқа әлеуметтік көмек алып жүрген жоқ, сондықтан сотқа жүгінуіне тура келіпті. Если произошел несчастный случай, егер жазатайым оқиға орын алса, қол қосырып қарап қалуға болмайды. Адам әрқашан өз денсаулығын ойлап жүруі керек. Кейде физикалық және моральды көмек қажет болып жатады. Мұндай жағдайда жаныңызда қолдау көрсететін адам болмаса өте қиын. Еңбек министрлігінің мәліметінше, елдегі өндірістік орындарда жарақат алу қаупі жоғары аймақтар бар. Әсіресе мұндай жағдайлар Қарағанды, Шығыс Қазақстан және Қостанай облыстарында жиі орын алады. Ал оқыс оқиғаға көбінесе кен, металлургия, құрылыс саласының еңбеккерлері тап болып жатады. Жыл басынан бері 300-ден астам адам зардап шегіп, 32 азамат қайтыс болған. Бүгінде жарақаттанудың алдын алу бойынша бірқатар шара жүзеге асырылуда. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған 2025 жылға дейін іс-қимыл жоспары бекітілген. Сол жоспар аясында қазіргі таңда тиісті жарақаттануды азайту бағытында шаралар жасалуда. Олар әр облыс бойынша мемлекеттік еңбек инспекторларымен жүргізіледі. Мамандардың айтуынша, еңбеккерлер жеңіл жарақат алса да үндемей қалмауы керек, себебі жұмыс беруші жағдайлардан хабардар болып, істің мән-жайын анықтауы тиіс. Әйтпесе жасырылып қалған әрбір факт орны толмас салдарға келіп соғуы мүмкін. Жарақат алғандар жағдайды жасырып, үндемей қалса, тиісінше тергеу жұмыстары жүргізілмей, жабулы қазаның қақпағы ашылмаған күйінде қалады. Кейіннен басқа адам келіп, дәл сондай оқыс оқиғаға тап болады. Яғни одан да сорақы жағдай орын алып, адам жұмыс орнында қаза болуы да мүмкін. Сондықтан жұмыскерлер барлық жағдайда басшылықты хабардар етіп отыруы керек. Статистикаға сүйенсек, жазатайым оқиғалардың 1/3-і еңбеккерлердің өз абайсыздығымен алаңғасарлығынан болады. Сондай-ақ жұмыс процесінің дұрыс ұйымдастырылмауы да оқыс жағдайларға әкеледі. Дегенмен мамандар жұмыскерлермен қатар кәсіпорын басшылығында қауіпсіздік ережелерін ұстануға шақырады. Альмира Оразбай, Ербол Дайыров, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24. Краннан аққан суды зиянды деуге болмайды. Елорда халқын ауызсумен қамтып отырған Астана су арнасы мекемесінің мамандары осылай дейді. Алайда тұрғындардың пікірі бұған қарама-қайшы. Мамандардың таптаза деген суы үйдегі краннан аққанда қалайша өзгеріп шыға келеді. Тілшіміз Гүлзияна Ақыпқызы мамандармен арнайы тәжірибе жасап көрді. Бірге көрейік. Ғалия Исаеваның Астанада тұрғанына 30 жылдан асыпты. Бұрын суды колонкадан іше беретін біз дейді. Дәмі де күмән тудырмайтын. Алайда кейін бұзуа бастаған. Қазір ішпек түгілі тамақ пісіруге де қолданбайды. Жағымсыз иіс шығады. Амал жоқ. Зейнеткер ұзақ уақыт бойы бөтелкедегі суды сатып алып ішкен. Сосын үйге арнайы сүзгі орнатқан. Біз енді фильтрді өзіміздің денсаулығымыз үшін орнаттық. Өйткені краннан келіп ағатын су өзіне сәйкес емес стандарттарына. Сондықтан денсаулығымыз үшін фильтрді орнаттық. Бұрында өзіміз жер үйде тұрдық, жер үйіміз болды. Үйлердің жанында бәрі білесіздер, ол уақытта Целиноградта, Ақмолада колонкалар болды. Колонкадан фильтрсіз ақ іше беретінбіз. Барып, жүгіріп бар, бала кезімізден солай фильтр шеберетіміз. Фильтр дегенді білмейтіміз. Ол уақытта судың сапасы совсем басқа болды. Енді қазір сол су бізге келіп атыр ғой сол сулар. Неге осындай болған, енді ол мен айтамаймын. Но факт то, что біз фильтровый су ғана ішеміз қазір.
Астананың біраз тұрғыны қазір ауыз суды сатып алып отыр. Қаланың дүкендерінде су тазалайтын арнайы аппарат қойылған. Әйтеуір бөтелкемен су тасыған жұрт. Бұл көрініске әлдеқашан көз үйренген. Алайда Астана су арнасы мекемесінің мамандары су сапасы нашар дегенмен келіспейді. Олардың айтуынша су қоймасындағы тіршілік нәрі толық тазартылғаннан кейін сорғы арқылы қаланың су желісіне жіберіледі. Бізді тексереді СЭС, ЧС, КНБ, пожарный, барлығы бізді тексереді, барлығы аптасына екі-үш рет СЭС келіп, біздің лабораториямен бірге параллельно пробалады. Бірденесі дұрыс болмайатса бізге айтып, біз сол мера принимайте етіп, сол бірденені ауыстырамыз, көбейтеміз, азайтамыз, сүйтеміз. Поэтому ол су бізден шыққан су, ол идеальный болып шығады деп айталамын. Суға жауапты мамандардың сөзінше станциядан таратылатын ауыз су барлық санитарлық талапқа сай. Тазалығына күмән келтіруге болмайды. Судың сапасы үйге жеткенше бұзылған болуы мүмкін дейді. Бізде тәжірибе жасап көрмек болдық. Зертхана қызметкері краннан аққан суды көзімізше тексерді. Құрамынан зиянды заттар табылмады. Сейчас мы определили 4,5, например, жесткость. Қазір судың келмектігі 4,5-ді көрсетіп тұр. Ал сорғы сүзгі станциядан шығар кезде 3-7 болады. Яғни сол 4,5 шамасында. Менің ойымша, су сапасының бұзылуы тұрғын үй кешенінің ішкі су құбырларының ластануы себеп болуы мүмкін. Сондықтан 0,5 айырмашылық көрсетіп тұр. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары да краннан ағатын судан зиян жоқ деп отыр. Бірақ судың сапасы үйдің ішкі құбыр желісінің тазалығына да тікелей байланысты. Санитар дәрігерлердің айтуынша, олар су арнасы мекемесін жиі тексереді. Алайда айтарлықтай талап бұзушылықты анықтамаған. Судан улану дерегі де тіркелмепті. Астана қаласының санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментімен ай сайын жаңағы қала халқына берілетін судың сапасына мониторинг жүргізіледі. Санитарлық ережелер талаптарына сай жаңағы мониторинг тарату желісіне түсер алдында тарату желісінен алынады. Және өндірістік бақылауды Астана су арнасы мекемесі де жүргізеді судың сапасына. Сарапшылардың ойы бір жерден шықты. Көп жағдайда судағы кермек дәмге су құбыры желілерінің жағдайы себеп. Құбырлардың тозғаны рас, өткен жылу маусымының өзінде желіде 20 рет апат болған. Егер үйдегі краннан лай су ақса, апаттық диспетчерлік қызметке хабарласып, зертхана қызметкерлерін шақыруға болады. Олар үйішілік желінің тазалығы мен судың сапасын тексереді. Гүлзиян Ақыпқызы, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24. Бүгін жұмыс күні, көшеде көлік көп, экрандағы жол қозғалысына назар аударыңыз. Қарағанды облысында жыл басынан бері шамамен 1000 адам жалған банк қызметкерлеріне алданып қалған. Бейресми дерек бұдан да көп болуы мүмкін. Алаяқтардың ең танымал әдісі қандай? Олардан қалай қорғану керек? Әріптесім Дәуренбек Бағдәулет айтып берсін. Алена Чан ірі компанияның қаржы саласында жауапты жұмыс істейді. Бірақ айласы асқан алаяққа алданып қалғанын ақшасы қайтпай қалғанда ғана білген. Жер үйде тұратын ол жарнама сайттарының бірден өте төмен бағада қоршау салатын хабарламаға тап болады. Артынша 300 мың теңге кепіл ақша жібереді. Как гипнотизер он завораживает там и как бы да. Оны әккі сиқыршы дерсіз, өзіне сендіре біледі, үйге келеді, аумақты өлшейді, жұмыс құны шамамен 1 миллион теңге шығады деп айтады. Басқалармен салыстырғанда едәуір арзан екен, өзі өте келісті киінген, сөзі нық болғандықтан еш күмәнсіз ақшаны аудара салдым. Ол маған жалған келісім шарттарды берді де жоқ болды. Ұштық үйлі жоғалғаннан соң барып полицияға хабарластық. Алионын алдаған жалған кәсіпкердің дәл осындай тағы 30 іске қатысы бары анықталған. Оны кейін прокурорлар дәлелдепті. Күдіктіге қатысты қазір сот процесі жүріп жатыр. Қадағалаушы орган өкілдері жасалатын қылмыстың шамамен 30%-ға жуығы алаяқтық бабына келетінін айтады. Самый распространенный способ это, естественно, звонок
якобы сотрудника банка. Алаяқтықтың ең танымал түрі жалған банк қызметкері болып хабарласу. Олар нағыз психологиялық әдісті қолданады. Қызметтік куәліктің суретін жібереді де адамды сендіреді. Мобильді банк қызметтерін көрсетеді де несие алдыра береді. Олар қазір банктің мөрі басылған анықтамаларды да жіберетін болған. Яғни алаяқтардың әдісі де жыл сайын жаңарып келеді. Психологтар болса, алаяқтар адамның сезімі мен эмоционалды жай-күйін мықтап біліп алған дейді. Олар тіпті қай жастағы адамға қашан хабарласу керектігін де біледі. Осының нәтижесінде қылмыскерлер жымыс қойын жүргізе береді. К вам обращаются по имени, отчеству. Сіздің аты жөніңізді айтып, нық сөйлеп тұрған кезде адам қалай сеніп қалғанын білмейді. Кейін ол сізге ойлануға мұрша бермей, үсті-үстіне сұрақты төпелете қоя береді. Бұл адамның базалық эмоциясына шабуылдау деп аталады. Яғни адамды үрей билеп, ақылға жүгінуден қалады. Алаяққа керегі де осы. Адам ақылдан адасқан кезде не айтып, не қойғанын білмей қалады. Сондықтан адам іштей беске дейін қайта кері санап, өз-өзіне келіп алғаны дұрыс. Бір қызығы, банкке тиесілі директемелер алаяқтардың қолына қайдан түсіп жатқанын ешкім дөп басып айта алмайды. Белгілісі, қарапайым халық арасында ең болмаса алаяқтармен әңгіме дүкен құрғандар тіпті алданғандар жетіп жатыр. Сұрақсы олардың барлығы шағымдана бермейді. Демек, нақты факт статистикадан көрі әлде қайда көп болуы мүмкін. Болады ондай. Звондайды неше түрлі. Сенбей тастай салады. Балаңыз түрмеге нетпе, нетіп қалды. Милиция ұстап алды ондай мында, бұрық қасымда отырған балаларымды. Ай, бірінші кісіні айтамын де, соны айтам, жоқ деп. Маған өз басыма болды. Сізге біреудің атынан ақша аударған дейме, соны алу керек деп. Оны мен баламнан сұрап білейін деп айтқам, сон балама звондап ем. Ондайға нетпе деп айтты. Бірнеше рет болды. Еще главное, кім бада істейм, неде істейм деп, банкада істейм деп айтқан бірнеше. Алаяқтықтың ең танымал түрі жалған банк қызметкері болып хабарласу. Осы әдістің өтірік екені қаншама айтылып келе жатса да, ел арасында алданып қалатындардың қарасы азаймай отыр. Салдардан тірнектеп жиғанын біржола бере салатындардың қарасы көп. Сондай ақ прокурорлар белгісіз бір алаяқтың азаматтардың біріне хабарласып, 2 сағат бойы сөйлесіп, осы 2 сағат арасында оны алдап, 4 бірдей банктен несие алдырған жағдайды айтып, жағасын ұстап отыр. Сондықтан мамандар кез келген оңай табысқа кенелетін жайлы ұсынысты скептикалық түрде, яғни сыни көзбен қарап қабылдаған жөн деген ақыл кеңес айтады. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зопхар, Қарағанды, хабар 24. Теріскейде тұрғындар азайып барады. Солтүстік өңірлерде соңғы 3 жылда көші-қонның теріс сальдасы тіркелген. Яғни көшіп барған адамнан керісінше өзге өңірлерге кетіп жатқандар көп. Ал күнгейдегі ағайынның басым бөлігі мұнда көшкісі келмейді. Көшкен күннің өзінде туған жерге қайтып кеткендер көп. Енді қайтпек керек. Әріптесім Бекзат Аманов мән-жайды анықтады. Теріскейге кеткен көш теріс айналып жатыр. Ел тұрғындарын солтүстікке көшіруге арналған мақтаулы бағдарламаның мазасы қашып барады. Мәжіліс депутаттары осылай деп дабыл қағуда, себебі қоныс аударуға қомақты қаржы бөлінсе де, әзірге нәтижесі көңіл көншітпей тұр. Оның үстіне көшкен жұрттың көбі туған жеріне қайта оралған. Арқа жайлы болса, арқа рауып несі бар? Көшкен жұрттың кері қайтып жатқаны жай емес. Солтүстіктегі өмір сүру деңгейі қолайсыз. Жұмыссыздық, мардымсыз жалақы, инфрақұрылымдардың тозуы халықты әбден мезеткен. Оның үстіне қаһарлы қыстың ызғары да көшіп барған адамға оңай тимейді. Бүгін теріскейдің толғақты түйінін талқылаймыз. Армысыз ағайын, эфирде анығында. Мәжіліс депутаты Дәулет Мұқаев халықты солтүстікке көшіруге арналған бағдарламаны қайта қарауды ұсынды. Оның айтуынша, былтыр теріскейге 8000-ға жуық адам қоныс аударған. Олардың 1300-і қандас болса, қалғаны ішкі қоныс аударушылар. Биыл тағы 9000-ға жуық тұрғынға квота беріледі. Осылайша 2021-2025 жылдарға бағдарлама 50 миллиард теңгеге жуық қаржы бөліп отыр. Бірақ нәтиже көңіл көншітпейді. Себебі көшіп барғандар теріскейде ұзақ тұрақтамайды. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысының соңғы жылдағы миграция сальдосы оң емес. Яғни көшіп келген адамнан көшіп кеткендердің саны едәуір көп. Солтүстікке көшкен азаматтардың баспаналы болуына мемлекет көмектеседі. Бірақ үкімет тарапынан салынған үйдің сапасына шағын көп. Осыған байланысты нарықтан тұрғын үй сатып алу немесе өздеріне үй салу мүмкіндігін қарастыруды ұсынамын. Қоныс аударуды тек ерте көктемде жүзеге асырған жөн. Қоныс аударушыларды арнайы комиссия негізінде іріктеп, кәсіпке икемі бар көп балалы отбасыларға басымдық берілуі керек. Қоныс аударғаннан кейін дүниеге келген әр сәбиге де берілетін жәрдемақы деңгейін арттыру маңызды.
Қазір солтүстікке көшуге ниетті тұрғындардың баспаналы болуына, жұмыс табуына көмек көрсетіледі. Қоныс аударған отбасының әрбір мүшесіне 70 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір жолғы төлем, сондай-ақ коммуналдық қызмет шығындарының бір бөлігін төлеп беру сынды жеңілдіктер қарастырылған. Бірақ бұл жеткіліксіз. Депутаттар әсіресе жалақы жайына көбірек көңіл бөлуді ұсынды. Солтүстіктегі жалақының орташа деңгейі шамамен 265 мың теңге. Ал Алматы, Астана сынды өңірлерде 556 мың теңгеге дейін жетеді. Мұны көргендер теріскейге қайдан көшсін. Солтүстікке көшуге тұрғындар құлықсыз. Себебі әлеуметтік көлік және коммуналдық инфрақұрылым тозған. Газдың болмауы және қатал климаттық жағдай өмір сүру сапасын айтарлықтай төмендетеді. Оның үстіне жалақы айырмашылығы да жоғары. Сол үшін мұндағы тұрғындарға қосымша ынталандыру шаралары қажет. Теріскейді кешенді дамытуды қолға алып, бағдарламаның тиімділігіне талдау жүргізу керек. Жалпы бұл жобаны қайта қарап, халықаралық тәжірибелерді зерттеу маңызды. Қазір сала мамандары күнгейдегі кәсіпкерлерді де көшіру керек деген ұсыныс тастап жатыр. Солтүстікке ауқатты, жергілікті халықты жұмыспен қамтуға қабілетті адамдардың барғаны маңызды дейді мамандар. Дегенмен теріскейге көшіп шаруасын дөңгелетіп алған адамдар да аз емес, себебі ауыл шаруашылығына қолайлы жерлер көп. Еріктілер көшкен жұртқа өз қалтасынан көмек көрсетіп жатыр. Себебі халықты солтүстікке көшіру күллі Қазақстан үшін маңызды. Бүгінге осы. Өскеменде жылу электр орталығының жұмысшысы соқтығысқан вагон ортасында қалып бір аяғынан айырылды. Жылу станциясы қауіпсіздік талаптарына салғырт қарады деп азаматтың өзін айыптап отыр. Тіпті арнайы құрылған комиссия шешімі де осыған саяды. Алайда зардап шеккен Ержан Сапарғалиев бұнымен келіспейді. Жалпы өндірісті өлкеде жазатайым оқиғалар азаяр емес. Жыл басынан бері 24 адам жұмыс істеп жүріп түрлі жарақат алған. Оның біреуі көз жұмды. Тілшіміз Эльмира Ахметова тақырыпты толықтырады. Ержан Сапарғалиев жазатайым жағдайды қинала ескалады. Оқыс оқиға қасқағым сәтте болды дейді. Міндеті вагондарды бағыттау екен, бірақ әп сәтте екі құрамның ортасында қалай қалған өзде сезбеген. Жан түршігерлік жайды зерттеген комиссия жұмысшы 80% өзі кінәлі деп түйген. Бұны естіген азамат жағасын ұстады. Ертең осы соның бәрі маған болашақты бәрі түгел маған кедергі болды. Соны ойлады ма, ойламады ма, мен соған таңғаламын. Қалай бастар ойлады кісілер. Адам тағдырын қалай шешіп отыр ол. Сол ана 80% мені кінәлап отыр. Енді оған 80%-ке мені кінәлап отыр. Ол қалай келсе мен комиссияны кім құрып отыр? Ол комиссияда кім болды? Ауыр жарақатпен психологиялық соққы алған Ержанның күні қазір тек әйеліне қарап қалды. Жұбайы күтім жасау үшін жұмысынан шықты. Жылу электр орталығы басшылығына өкпесі қара қазандай. Айтуынша, әу бастан көмек беруге асықпаған. Әлеуметтік желіге шығып, қоғам назары ауған соң ғана қаражат аударуға ниет білдіріпті. Әсемнің өндіріс орны жолдасымды өмірінің соңына дейін протезбен қамтыса деген талабы бар. 10 протездің құны 80 миллион. Маған ешқандай ақша керек емес, маған тек қана қағаз. Жүзінде осы жыл сайынғы 3 жылда бір ауыстырып тұрамыз ба, жоқ 2 жылда бір ауыстырып тұрамыз ба, және де оның жөндеу жұмыстары болады екен арасында бір жылдың ішінде бәлен байыретсіздер келесіздер дейді жөндеу жұмыстарына, соның бәрін өздері көтерсін деп ойлаймын. Ал жұмыс берушілердің пайымынша Ержан қауіпсіздік ережесін өріс көл бұзған. Артқы баспалдықтан көтеріліп түскен болатын. Яғни ереже бойынша ол шеткі баспалдықта алдыңғы жолды қарап отыру керек. Темір жол бұру қондырғысын тура бағытта қаратып кету керек. Екі дөрекі қателігі болды бұл жұмысшы тарапынан. Көмектен тартынбаймыз, тіпті кейін мүгедектігіне сай жұмысқа да орналастырамыз деп уәде берді кәсіпорын басшысы. Бірақ осы оқиғаға жұмысшы кінәлі деген жауаптан танбады. Тек мемлекеттік инспектор бұған үзілді-кесілді қарсы. Жұмысшының ережесі жасалады, инструкция по безопасности охраны труда дейді. Соны біріншіден жұмысшы өзі қадағалайтын болса, қарайтын болса, екіншіден жұмыс берушіні өте екі есе қадағалау керек. Және бұны жұмыс берушінің ең басты кінәсі осы деп есептеп, сондықтан жұмыс берушінің кінәсі 70% деп шешіп отырмын. Және осынша ерекше пікір жаздым. Мемлекеттік еңбек инспекциясы енді қайта тексеріс бастайды. Шешімі екі аптадан соң шығады. Егер жұмыс беруші кінәлі болса, кәсіпорын зардап шегушінің алдағы ем-дом протез шығынын өтеуге міндетті. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскемен, хабар 24. Хабарымызды жалғастырамыз. Қызылорда облысының құтқарушылары шомылу маусымына дайындықты бастады. Қауіпті учаскелерге ескерту белгілері орнатылып, техниканың сақадай сай болуы тексерілді. Осы ретте Аралды ауданындағы туристік нысандардың бірі Қамбаш көлінде жоспарлы жаттығу да өтті.
тілшіміз толықтырады. Әдетте суда шомылу маусым айында басталады. Бірақ мамыражай мамырда да, жабай жағажайларда, яғни рұқсат етілмеген су жағалауларында демалушылар көбейетіні белгілі. Осыған орай Арал ауданындағы Қамбаш көлінде адамдарды судан құтқару әдістері пысықталды. Бұл аумақ туристер жиі аялдайтын нысандардың бірі. Балалардың жазғы тынығу лагері де осы маңда орналасқан. Мұнда жуырда ғана жаңа құтқару станциясы іске қосылған болатын. Аққұмшық жағажайына күнделікті 1000-1500 деген адам демалуға келеді. Сонда яқы балалар сауықтыру орталығына 5 ауысын бойы 1000-ға жуық адам демалады. Осыларын қауіпсіздігін сақтауда құтқарушылар қызмет жасайды. Жаттығу барысында суға батып жатқан адамды құтқару жұмыстары пысықталды. Қайықтан құлап кеткен балықшыға құтқарушылар шұғыл көмекке жетті. Оны судан алып шыққанмен ес-түссіз күйде жатыр. Сондықтан зардап шегушіге алғашқы медициналық көмек көрсетіледі. Бұл дағдылар төтенше жағдай кезінде қызметкерлердің ұтымды әрі тиімді шешім қабылдауына және тұрғындардың өмірін сақтауға көмектеседі, дейді мамандар. Техникалар мен құрал-жабдықтардың да жағдайы тексерілді. Жасақтың қарамағында қазіргі таңда 19 техника бар, 6 катеріміз бар, 13 резиновый қайықтарымыз бар, және сонымен бірге облыстық қаржыдан бізге былтыр 2 қайық, биыл 2 қайық, барлығы 4 қайық, 4 мотор сатып алынып берілді. Сонымен қатар құтқарушылар тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын да жүргізуде. Тыйым салынған жерлерде суға шомылу қайғылы жағдаймен аяқталуы мүмкін екен үнемі ескертеді. Айта кетейін, шомылу маусымы басталмай-ақ облыстың су айдындарында 3 адам қаза болған, ал бүгінгі оқу жаттығу осындай қайғылы жағдайларды барынша азайтудың бір жолы. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәлдаев, Қызылорда облысы, хабар 24. Шахан жаңалықтармен жалғастырсақ, Ресейде орман өрті өршіп тұр. Жалын 60 мың гектардан асатын аумақты шарпыған. Соның салдарынан еліміздің солтүстік өңірлерін түтін басты. Солтүстік Қазақстан, Қостанай мен Ақмола облыстарының тұрғындары ауада түтін мен ыстың иісі барын айтады. Елімізбен шекаралас Түмен, Қорған және Свердлов облыстарында төтенше жағдай режимі жарияланды. 21 адам опат болған, тағы 13 азамат жарақат алып ауруханаға түскен. Бірнеше елді мекенде тұрғындар эвакуацияланды. Қазір мамандар өрт себебін анықтап жатыр. От қою дерегі бойынша 7 қылмыстық іс қозғалды. Конго Демократиялық Республикасының шығысында 5 күн бұрын басталған су тасқынынан көз жұмғандар саны 411 адамға жетті. Көп жерде жауын-шашын соңы лай көшкініне ұласқан. Сарапшылар мұны Африка тарихындағы ең қауіпті табиғи апатқа теңейіп отыр. Билік 5,5 мыңнан астам тұрғынның үсті-үстісіз жоғалып кеткенін хабарлайды. Қызыл Крест ұйымы мен жергілікті құтқарушылар қирандасына мәйіттерді әлі де шығарып жатыр. Сондықтан қаза тапқандар көп болуы мүмкін. Халық қайтыс болғандарды жеке-жеке жерлемей, көп адамды бірге көміп жатқанын айтып шағымдануда. Құтқару үшін тиімді жүргізе алмай жатырмыз. Ол үшін бізге арнайы құрал жабдық қажет. Үйінде астында жатқан мәйіт көп. Қирандыны жалан қолмен жай күрекпен аршып жатырмыз. Арнайы техника болса жақсы болар еді. Пәкістанда экс-премьер-министр Имран Хан ұсталды. Бұрынғы үкімет басшысына қатысты бірнеше қылмыстық іс қозғалды. Ол қамауға алынғаннан кейін бүкіл ел бойынша наразылық шаралары басталып кетті. Ереуілшілер жолдарды жауып ғимараттарға басып кірген. Бір адам қаза болды, 15 жарақат алды. Жақтастары Имран Ханды бостандыққа шығаруды талап етуде. Дональд Трамп сотталды. Кеше Манхэттен соты осыдан 30 жыл бұрын жазушы Джен Кэролге жыныстық алымсақтық жасап, жала жапты деген айып бойынша Трампты кінәлі деп таныды. Енді америкалық миллиардер 79 жастағы жәбірленушіге 5 миллион доллар көлемінде өтемақы төлеуі тиіс. Десе де ақштың бұрынғы президенті сот шешімін апелляцияға бермек. Бұл туралы оның адвокаты хабарлады. Өйткені Трамп сот шешімін әділетсіз санайды. Жалпы экс-президенттің үстінен арыз 2019 жылы түскен болатын. Бірақ сот отырысы тек биыл сәуірде басталды. Трамп өзіне тағылған айыптан бас тартып сот процесіне қатыспаған. Астық келісім аясында жүк кемелерін тексеру жұмыстары қайта жанданды. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымы өкілдері хабарлады. Естеріңізде болса, Стамбулдағы үйлестіру орталығы 7-8 мамыр күндері тексеру жұмыстарын жүргізбеген болатын. Жалпы астық келісімі соңғы рет наурыз айында 60 күнге ұзартылған еді. Бүгінге дейін Қара теңіз порттарынан 30 миллион тоннаға жуық өнім экспортталды.
62 кеме шығуға дайын тұр. Олардың 8-і Түркеуден өтуге қатысты үйлестіру орталығына өтінім берген. Кеме қозғалысы мен тексерісін жеңілдету мақсатында Біріккен ұлттар ұйымы, жергілікті үйлестірушілер мен түрік делегациясы тығыз байланыста. Астық келісімі мерзімін ары қарай ұзарту үшін біз қолдан келгеннің бәрін жасап жатырмыз. Гаитиде жүздеген адам көшеге шықты. Барлығы да ең төменгі жалақының мардымсыз екенін айтып бас көтерген. Бір күндік жалақы кемі $17 болу керек дейді олар. Осылайша жұрт жергілікті билікке өз жанайқайын жеткізбек болғанда тәртіп сақшылары кедергі келтіріп шерушілерді көз жасаурататын газбен таратып жіберді. Ұлыбританияның астанасында мұнай мен газ кеніштерін игеруге қарсы шеру өтті. Олар Лондон көшелерін бөгеп тастады. Осының кесірінен балаларын мектепке апара алмағандар шерушілермен қақтығысқа түсе жаздады. Айта кету керек, жақында билік қоғамдық тәртіп жөнінде жаңа заң қабылдады. Оған сәйкес жолдарды бөгейтін немесе ұлттық инфрақұрылымның жұмысына кедергі келтіретіндерге бір жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Твиттер әлеуметтік желісі бірнеше жыл бойы қолданылмаған аккаунттерді бұғаттайды. Бұл туралы компанияның бас директоры Илон Маск мәлімдеді. Мұндай аккаунттардың жазбалары мұрағатта сақталады. Твиттердің саясатына сәйкес желге тіркелген азаматтар өз аккаунтына айна кем дегенде бір рет кіруі тиіс. Ақшта қазақстандық студентке қарақшылық шабу жасаған үш күдіктінің бірі ұсталды. Бұл туралы біздің Вашингтондағы тілшімізге сұхбат берген Олжас Қаныбек айтты. Енді ол жоғалған құжаттары мен заттарының табылатынына үміттеніп отыр. Араға бір ай жуықтағанда осы оқиғаны саралаған Олжас тапаншаға жалаң қол жауап беріп, көзсіз тәуекелге барғанын түсініп отыр. Нұрбек Бекен тарқатады. Еліміздегі және шеттегі ақпарат құралдарында қазақстандық студенттің батылдығы тез тарады. Естеріңізде болса, Флорида штатындағы университеттердің бірінде авиация саласында білім алып жатқан Олжас Қаныбекке қалада үш қарақшы шабуыл жасайды. Кентау қаласында 3,5 жыл бокспен айналысқан Олжас бұзақылар күтпеген тойтарыс береді. Тапанша кезегендеріне қарамай, біреуін алып ұрады. Кейін оқиға орнына келген жергілікті полицияда қазақ жігітінің қайсарлығына бас шайқайды. Бірақ Олжас ет қызумен үлкен тәуекелге барғанын кейін түсінді. Өйткені қарақшының бірі пышақ салса, немесе оғатса, жағдай басқаша да болуы мүмкін еді. Бұл видео тек қана абай болыңдар, сақ болыңдар, қауіпті деген секілді мақсаты таралған болатын негізінде. Егерде ондай оқиға тап болатын болсаңыздар, мен секілді көзсіз батырлыққа барудың қажеті жоқ деп ойлаймын қазір ойыммен. Себебі оқиға басқаша бітуі мүмкін. Олжасқа сол маңдағы куәгерлердің бірі бұзақылардан тартып алған қаруыңды таста, полиция келсе жағдай қиын болуы мүмкін деп ескертіп үлгерді. Ақшта суық қаруды көшеде ұстамақ түгір. Көлігіңді полиция тоқтатса, рөлден қолыңды жібермей, осылай отыру керек. Сондықтан қалайлық барасаң да қауіпті. Қазақстанның ақштағы консулдық қызметі де мұндай жағдайда аса сақтық таныту керегін айтады. Өйткені Америкада жаппай оқ ату, суық қарумен жасалатын қылмыс жиі болады. Ақшта Қазақстандық азаматтарымызға қандай да бір оқиға орын алған жағдайда көзсіз батырлыққа салынбай Ақштың құқық қорғау органдарының көмегіне жүгіну, Қазақстанның консулдарымен байланысу және заң аясында әрекет ету өте маңызды. Олжас Қаныбектің айтуынша, дәл осындай жағдай таяуда өзбек жігіттерінің де басынан өткен. Алайда оның бірі оқ қашқан екен. Сондықтан қарақшылық шабуылдан аман қалғанның өзін үлкен олжаға балап отыр Олжас. Нұрбек Бекен, хабар 24, Америка Құрама Штаттарынан. Испанияның авто нарығында Қытайдың көліктері көбейді. Былтыр сатылым 6 есе артқан. Аспан асты елінің көліктері Барселонаға теңіз порты арқылы жеткізіліп, Европаға тасымалданады. Тақырыпты осы елдегі тілшіміз толықтырсын. 2022 жылы Қытай көлігі экспорты бойынша Ақш пен Оңтүстік Кореядан кейінгі орынға жайғасты. Аспан асты елі сыртқын арқа былтыр 2,5 миллионнан астам көлік шығарған. Қазір Қытайда жасалған деген темір тұлпарлар Еуропа, оның ішінде Испания нарығын жаулай бастады. Қытай көліктері бәсекелестікті бағасымен алып тұр. Жақында ғана Барселонада Қытай көліктерін сататын екі жаңа салон ашылды. Нарықта сұраныс көп. Бағасы жергілікті көліктерден 5 және 1000 еуроға дейін төмен. Бір қызығы, көліктер көбінесе ағылшын немесе итальян тілімен аталады. Бұл да бір стратегиялық айланың бірі.
Сонау Азиядан Европа түріне логистикалық қиындықтарды еңсеріп келетін Қытай көлігі Испанияда қалай арзан болуы мүмкін деген заңды сұрақ туындайды. Жауап жұмыс күшіне байланысты. Қытайда Европаға қарағанда еңбек күші әлдеқайда арзан екені белгілі және Қытай көліктерін құрастыруда сапасы төмен материалдардың қолданылатыны белгілі дейді мамандар. Еуропаға көбінесе электр көліктер тасымалданады. Көліктің жалпы сапасына қатысты сын көп айтылса да, машиналардың аккумуляторы өте жақсы жұмыс жасайды. Гибрид көліктерге де сұраныс өте жоғары. Европада көбейе бастаған Қытай көліктері жергілікті өнеркәсіпке қауіп төндіріп тұр дейді Испания автомобиль және жүк көлігін өндірушілер қауымдастығы. Небәрі 2 жылдан кейін Қытайдан Еуропа нарығына тасымалданатын автомобиль саны 800 мыңға жуықтамақ. Демек, жақын болашақта Еуропа елдерінің көлік экспорттау көрсеткіші төмендеп, импорты артуы мүмкін. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24, Испаниядан. Хабарымызды бағытпаға Майдар жалғастырады, арна қосылып болсын. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Елімізде бірқатар азық түлік түрлері арзандады. Ұлттық статистика бюросының дерегінше 40 қабат пен қарақұмық жармасының бағасы айтарлықтай төмендеген. Сонымен қатар картоп пен сәбіз бағасы да тиімді бола түскен. Мәселен, 40 қабаттың баға индексі бір жыл бұрынғы деңгеймен салыстырғанда 52.6% арзандаса, сәбіз бағасы былтырғы деңгейінен 76.5%-на тең. Сол сияқты картоп пен қарақұмық бағасы да шамамен 16-17% арзандағаны анықталып отыр. Одан бөлек кей азық түрі бойынша да жыл басынан бері бағаның түскені байқалады. Әсіресе биылдыққа қарақұмық жармасы ерекше арзандаған. Одан бөлек қант, күнбағыс майы, тауық еті мен ұн бағасы да төмендей бастаған. Ғылымға салынған инвестиция ұлғайды. Биылғы бастапқы 3 айда оның көлемі 26 миллиард теңгеге жеткен. Бұл былтырғыға қарағанда 3.4 есе көп. Ал нақты қаржылай өсім 225.9% шамасында. Инвестицияның басым бөлігі 16.8 миллиард теңгесі Маңғыстау облысына тиген. Бұл бүкіл елдегі ғылым инвестициясының 65.2% құрайды. Облыстың ғылым саласына құйылған қаражат былтырғы көрсеткіштен 75 еседен де асып түсіпті. Одан соң Алматы қаласының үлесі 3.4 миллиард теңге, үшінші орында Астанаға 1.2 миллиард теңге келген. Осы үздік үштіктегі инвестицияның жалпы көлемінің 83.3% алып отыр. Елімізде темекі бағасы қымбаттайды. Қаржы министрінің осыған қатысты бұйрығының жобасы ашық талқыға шығарылды. Жоба бойынша фильтрлі, фильтрсіз шылым, папирос, сигарила және қыздырылатын темекі бұйымдарының бағасы өседі. Ол 1 шілдеден бастап 31 желтоқсанды қоса алғанға дейін кемі 710 теңге болып белгіленбек. Ал 2024 жылдан бастап ең төменгі баға 770 теңге мөлшерінде болады. Оның себебі 2023-24 жылдары акциз мөлшерлемесі 14% ұлғайтылды. Импортталатын шикізат пен материалдар құны орта есеппен 20% өсті. Одан бөлек темекі өнімдерінің шикізаты мен оның құрамдас бөліктерін жеткізу едәуір күрделенді. Оған инфляция да үлес қосуда. Әлемдік мұнай бағасы өткен аптадағы минимумнан кейін қайта көтеріле бастады. Мұндай төмен бағалар 2021 жылдың басында болған еді. Өткен аптада қара алтынның арзандауына сарапшылар Қытай мен ақыштағы жағдайлардың әсер еткенін айтқан болатын. Атап айтқанда, Қытай экономикасының қалпына келуі баяу жүрді. Ал ақышта банк секторындағы мәселелердің салдарынан рецессияға ұшырау қаупі туындады. Экономистердің айтуынша, әлемдік мұнай нарығында қалыптасқан жағдайға қарамастан ел экономикасы тұрақты дамуда. Оның үстіне экспортта да әзірге еш қиыншылық байқалмайды. Шетелдік инвесторларға бергеніміз үшін мұнайдың көп бөлігін, 75%-ын шетелдік инвесторлар қазып шығарады. Соның ішінде Ресейдің де инвесторлары бар. Каспий құбыр консорциумы дейміз ғой. Ода да Ресейдің бір 28%-дық үлесі бар. Сондықтан олар өздерінің табысы үшін сол Новороссийскіге баратын құбырды сетеді. Елімізде алаяқтыққа қатысты қылмыстар саны күрт өсті. Биылғы 1 тоқсанда бұған қатысты 10 мыңнан астам құқық бұзушылық тіркелген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1.8% артық, ал оның жартысына жуығы интернет алаяқтық болып отыр. Үш айда осындай 4700 жағдай анықталған. Алаяқтық бабы бойынша әрбір 5-ші қылмысты құқық бұзушылықтың екеуі Астана мен Алматыда тіркеліпті. Сондай-ақ Қарағанды, Алматы облыстары мен Шымкентте де көрсеткіш жоғары.
ал 3 айдағы залал мөлшері өте қомақты 79,6 миллиард теңгеге жеткен. Салыстыру үшін айтсақ, былтыр бір жылдық залал көлемі 110,8 миллиард теңгені құраған еді. Еуро аймақта қымбатшылық деңгейі әлі де жоғары. Инфляциялық қысым сақталуда. Ол ақыр соңында қайта бағаның өсуіне алып келуі мүмкін. Еуропалық орталық банк президенті Кристин Лагардтың айтуынша, әсіресе қысым қызмет көрсету секторында қатты байқалады. Оған тағы еуроаймақтағы жалақының өсуі де сеп болып отыр. Сондай-ақ пандемия кезіндегі экономиканы ынталандырудың түрлі мемлекеттік шаралары да инфляцияны ушықтырып жатқанын айтады. Сондықтан ол мұндай қадамдарды қысқартуға шақырды. Айта кетейік, Еуропалық орталық банк 4 мамырда негізгі пайыздық мөлшерлемені 25 базистік тармаққа көтерген болатын. Сарапшылар мұны инфляцияны тежеу үшін жасалған шара деп түсіндірді. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Түркістан облысының Жетісай ауданында бағбандар италиялық алма мен жүзімнің бірнеше түрін отырғызып жерсіндірді. Олар жеміс-жидек көшетін шетелден алғызбас бұрын жергілікті топырақты жіберіп, климаттық ерекшелігін анықтап алған. Одан кейін компаниямен келісім шартқа отырып, ағаштарды күтіп баптаудың қыр-сырын үйреніп келген. Мамандар жеміс-жидек біріншіден егістік жердің құнарын арттырса, екіншіден мол табыс көзі екенін айтады. Сондықтан жергілікті шаруалар бау-бақша өсіруге бейімделіп келеді. Султан Жолдасбаев италиялық алма мен жүзімді Мырзашөл өңіріне жерсіндіріп отырған бағбандардың бірі. Ол осыдан 7 жыл бұрын мұндағы 20 гектар жердің 11-іне алманың 3 түрін, қалғаны жүзім көшеттерін отырғызғанын айтады. Бұлардың ерекшеліктері интенсивті. Бұлар интенсивті, яғни отырғызған жылы өнімін береді. Бірінші жылында аз болса да, но гектарын 1 тонна болса да, 2 тонна болса да, аз болса да, оразы өнім береді. Келесі жылдан бастап уже 10 тоннаға, 3 жылдан бастап максималды өнім беретін дәреже жете бастайды. Тамсыз су арқылы біз суды үнемдейміз, қор үнемдеу технологиясы жатады. Және керекті қажетті азот сияқты тыңайыштар беруге болады. Және де барлық жерге, биік жері болсын, сай жері болсын, барлық жерге суды бір келке жеткіземіз. Мұнда жаздық, күздік және қыстық алма түрлері бар. Бағбан олардан жылына 20-дан 35 тоннаға дейін өнім алса, жүзім 20 тоннадан кем бермейтінін айтады. Жүзімнің тағы бір ерекшелігі жергілікті өнімге қарағанда ерте піседі. Шілденің басынан бастап қарашаға дейін жеміс жинайды. Алманың келісін 250-300 теңгеден өткізсе, жүзімді 300 бен 500 теңге аралығында саудалайды. Негізінен ішкі нарыққа жөнелтіледі. Жетісай ауданы бойынша бізде 786 гектарға жалпы осы көп жылдық жеміс-жидек дақылдары орналастырылған. 450 гектарға жүзім дақылдары егілген болса, соның 336 гектарына жеміс-жидек ағаштары егілген. Былтырғы жылы жалпы осы жеміс-жидек ағаштарынан бізде 15 мың тонна жоқ өнім алынған. Биылғы жоспар енді сол былтырғы жылы енді 15 мың тонна болса, биылда сол жоба болады деп күтіп отырмыз, Құдай қаласа. Бау-бақша өсірген бағбандарға мемлекет тарапынан қолдау көрсетіледі. Бұрын қарқынды баудың гектарына субсидия төленсе, қазір тамшылат суару тәсілін қолданғандарға кеткен шығынының 40% мемлекет өтеп береді. Жетісай ауданында мақта көлемін азайтып, жерді әртараптандыруға ерекше назар аударылып отыр. Оның орнына өнімі мен табысы мол бау-бақша дақылын өсіретіндерге қолдау көп. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпараттарға қосылу болсын.